қазақстанда коронавирустың екінші толқыны қашан болатыны белгісіз бірақ ел билігі дайындықты күшейтіп жатыр тіпті бүгін президент қасым жомарт тоқаев үкімет пен әкімдердің дайындығын сүзбеден өткізді себебі жаз айларында әнде шарықтағанда қазақстан дайын болмай шығып жүздеген адам құрбан болғаны есімізде тоқаев елде эпидемиологиялық ахуал тұрақты болғанымен көптеген елдерде коронавирустың таралуы күрделеніп жатқанын айтты президент бұл коронавирус індеті қайта өршиді деген сөз деді бұл орайда елде медициналық бетпер Также важно обеспечить значительное снижение цен на защитные маски, цены на которые по-прежнему по сравнению с другими странами, в частности с Россией, остаются достаточно высокими. Правительством планируется утверждение предельной розничной цены на маски в пределах 60 тенге. В России стоимость... варьирует от 20 до 30 тенге то есть есть ориентир более приемлемый для граждан денсаулық сақтау министрлігі екінші толқынға сақадай сайымыз деп мәлімдегенімен өңірлерде дәрі дәрмектер тұрақтандыру қорларының көлемі және дайындық жұмыстары бір емес кей аймақтарда ауруханалар дайындығы нашар мысалы батыс қазақстан және ақтөбе облыстарында 200 миллион теңгеден маңғыстау облысында 300 миллион теңге нұрсұлтан қаласында бір миллиард 600 жүз миллион теңге алматыда 5 миллиард теңге денсаулық сақтау министрлігінің өңірлердегі дайындық барысына берген бағасымен таныстық соған сәйкес маңғыстау және алматы облыстарында емханалар мен ауруханалардың дайындығы нашар екендігі анықталып отыр осы олқылықтарды үкімет пен әкімдер дереу түзетуге міндетті сондай ақ президент жасырын жиын той өткізіп жатқандар көбейгенін айтты мониторингтік топ жұмысын күшейту қажет деді мониторинг жүргізетін топтардың белсенділігі төмендеп барады әлеуметтік желілер арқылы түрлі жиын тойларда түсірілген фото суреттер таралуда мониторинг жүргізетін топтар тексерістерін азайтты бұл ретте карантин шаралары сақталмай заң бұзу деректері көбейіп кетті әкімдерге мониторинг жүргізетін топтардың жұмысын жандандыруды тапсырамын ведомство аралық комиссия осыны қатаң бақылауға алуға тиіс пандемия барысында қауіпті індетпен күрестің алдыңғы шебінде жүрген медицина қызметкерлерін қолдау мәселесін қозғады дәрігерлерге үстемақы төлеуге 150 миллиард теңге бөлінгенмен, соны берудің өзінде бюрократиялық әрекеттер жасалып отырғанын айтты тоқаев 182 медицина қызметкері үндетпен күресте көршімді, алайда оның 32 екісінің ғана отбасына берілген на местах продолжаются игры с цифрами по надбавкам до сих пор нет прозрачности в их распределении Это недопустимая ситуация. Тем более главврачи пытаются корректировать учет рабочего времени не в пользу медиков. В то же время медики не должны выпрашивать положенные им деньги. Определение причин смерти постфактум вызывает много сложностей, в том числе и этического характера. В этой связи поручается правительству выплатить все полагающиеся пособия семьям погибших медиков өзге коронавирустың таралуы өршіп отырғандықтан шекарада бақылауды күшейту қажеттігі туындап отыр әуежайлар мен вокзалдарда қатаң эпидемиологиялық бақылауды қайтаруды тапсырды ал әкімдерге әлеуметтік маңызы бар азық түлік бағасын шарықтатпау амалдарын жасауды жүктеді наннан бастап етке дейін баға күйіп тұр әселім қалкен ахмедияр ілиясов ттк қырық телеарнасы елордадан